сәлеметсіздерме? Біздің Ыбырай Алтынсарин атындағы балалар мен жасөспірім кітапханасының кішкентай оқырмандары. Бүгін бізге почташы керемет журнал әкелді. Ол қандай дейсіңдер ғой? Ол республикалық қазақ тіліндегі балдырған журналы. Бұл журналды білмейтін қазақ баласы жоқ. Бұл журнал біздің балалық шағымыздың журналы. Бұны сіздердің әжелеріңіз де, аталарыңыз да, әке-шешелеріңіз де біледі. Сенбейсіңдер ғой? Сенбесеңдер сұрап көріңдер. Міне, бұл журнал не туралы, неге үйретеді, нендей қызықтары бар екені, бүгін сол туралы баяндаймыз. Журнал тарихына тоқталсақ, журналға биыл 64 жыл толады. Журналдың алғашқы нөмірі 1958 жылдың шілде айынан бастау алған. Алғашқы редакторы балалар әдебиетінің көрнекті ақыны Мұзафар Әлімбаев болды. Мұзафар атамыз бұл журналда сонда 28 жыл қызмет атқарыпты. Ал 1986 жылы еңбек демалысына шығып, журнал тізгінін Тұманбай Молдағалиевке тапсырады. Ал Тұманбай атамыз болса, бұл журналда өмірінің соңына дейін қызмет атқарған екен. Балдырған журналын балалар әдебиетін бас кітабы дейді. Өйткені бұл журнал көп деген балалар жазушыларының жолын ашқан журнал. Олар кім дейсіндер ғой? Олар Бердібек Соқпақбаев, Қадыр Мырзалиев, Қастек Баянбаев, Ескен Елімбаев және көп деген тағы да басқалар. Міне, журнал сонау 1958 жылдан осы күнге дейін айына бір рет үзілместен сол дәстүрді сақтап, жалғастырып, келе жатқан бұл журнал біздің еліміздегі ең ұзақ өмір сүріп келе жатқан балалар журналы боп тарихымызда қалатыны сөзсіз. Журнал қазірдің өзінде ақ заман талабына сай әлі де өз оқырмандарын қуантып, жаңарып шығарылуда. Сонымен журнал бетін ашайық. Бірінші беті сендерді қызықты өлеңдерімен қарсы алады. Оны оқып, жаттап алуларына да болады. Сондай-ақ журналда әдептілікке шақыратын көп деген балалар жазушыларының көркем шағын әңгімелері мен ертегілері жарияланады. Олар әдемі балалар көзін тартатын суреттермен безендірілген. Ал журналдың ортасында әрдайым сендер үшін келіндер әншірқай қайдары сендерге жаңа балаларға арнаған әндерімен таныстырады. Білімді сондауға арналған тест сұрақтары мен қызыл кітапқа енген жануарлар туралы мәлімет ала аласыңдар. Егер де өз салған суреттеріңді осы журнал бетінен көргілерің келсе, журналдың балдырғаны сурет галереясына суреттеріңді жібере аласыңдар. Сонымен қатар балдырған кейіпкерлер атынан журналда заманауи балаларын атып оқитын комикс түрінде танымды әңгімелері де бар. Ал ислам атаның ізгілік сабағы айдарынан атасы мен немересін имандылық тақырыбына кескілген сұрақтарға жауап алатын әңгімелері қандай десенші? Және де журнал беттерінде біздің жерлес мақтаныштарымыз Серікбай Оспановтың, Ақылбек Шаяхметовтың балаларға арналған қызықты өлеңдерінде жиі жарайлап тұрады. Әрине, міндетті түрде сендерге арналған көп деген ойын беттері бар. Және сол ойындарды журнал бетінде ойнай аласындар. Ендеше сендерді дәл қазып осы журналымыздың соңғы бетіндегі өзі жасап ал айдарындағы көңілді пегвен жасауға шақырамын. Ол үшін біздерге керегі түрлі түсті ермек саз, ермек сазға арналған тақтайша және ермек саз кесетін пышақ. Ал ендеше көңілді пингвинді істеуге бастайық. Алдымен сопақша етіп пішінге салып денесін жасап аламыз. Дұрысы айтасындар, жұмыртқа пішінді, бірақ қара түстен жасаймыз. Оны біздің
ермек сазға арналған тақтайшаға жабыстырамыз. Аяқтарын сары түсті ермек саздан жасаймыз. Білеміз е, бұл пингвиннің басты киімі, фрак деген костюмы. Оны да сөпақша пісінге салып жасаймыз. Оны да жабыстырамыз. Енді тұмсығын жасаймыз. Тұмсығы үшкіргеледе. Үшкіргеледе жасаймыз. Бірінші дөңгелеп алыңыздар. Үшкіргеледі қолдағары шығарып көріңіз алып. Көздерін жасаймыз. Әрине көздеріне ақ түс керек бізде. Ақ түстен қара көз қарашағын істейміз. Оны кішкентай етіп аламыз. Қолдарын жасаймыз. Міне, көңілді пингвиніңіз дайын болды. Осылай керемет бос уақыттарында өткізуге болады. Сұқсынап, осы журналды ойқып өссендер, зейінді, білімді, талапты болып өсесіндер. Сондықтан, бүгіннен бастап, балдырған журналды қоға шақырамыз сіздерге. Келіңіздер, журналды ойқып көріңіздер. Сау болыңыздар!